Ал Павлодар облысында елді мекендер аумағынан шығарылған қардың көлемі 1 миллион текше метрден асып кеткен. Қазір көктемгі тасқынның алдын алу үшін төтенше жағдайлар департаменті кешенді іс-шаралар жоспарын бекітті. Су басуы мүмкін деген 43 елді мекен бар. Қауіпті аймақта 2000-дай тұрғын үй, 10 000-нан астам адам тұрады. 600 техника мен өзге де қажетті құрал дайын тұр. Жергілікті атқарушы органдармен және ұйымдармен 34 мың данадан астам қаптар, 6573 тонна инертті материал бар, 105 тонна жанар жағармай қоры дайындалды. Енді тамақтырынуға және жылу беруге біздер дейтін зардап шеккен халық болып отса, оларға 99 орын әзірлеп қойдық және жарылыс жұмыстарына жеті ниет білдіру шарттары жасалды.